Эй, достым, не істеп жатсың мынандай күнстықты? Бауырым, көріп тұрып сұрап отырсың ғой, не болсын чама? Енді ақша керек дегендей, сол жұмыс істеп отырық, ауа райына қарамай, өзің не істеп жүрсің түсінбедім мен. Біздікі сол күніне Нұр Ченел арнасын қарап тұрамыз, және де бүгінгі шыққан видеосының астында бір керемет сілтеме қалдырып кетіпті описанияға. Бір ХВ деген сол сілтеме арқылы өтіп Нұр Ченел промокодын теретін болсаң 45 мың теңгеге де бонус беріледі екен, соны алып істеп қаңғырып жүреміз. Мынауың жақсы екен. Алдыңғы видеода жасаған конкурстың жеңімпазын осы видеоның соңында анықтайтын боламыз. Loser. Ема, мынауың шпагатқа жынды отырады ғой. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Қазір біз GTA 5 ойынына дар қарай жалғастырып жатырмыз. Бүгінгі серияда дейтін біздер достар, бір оқпен қанша адам өлтіруге болатынын анықтайтын боламыз. Мына жерде адамдарды көп спам етіп тастадым, бірінің артына бірі тұр бұлардың бәрі. Қазір осыларды автоматпен ататын боламыз достар. Неше түрлі автоматпен ататын боламыз. Бірінші типа пистолетпен бастаймыз, содан кейін кәдімгі винтовкаларға көшеміз, соңында снайпермен, ал вообще соңында достар гранатамен жарып тексеретін боламыз. Ойшым, сондай қызық испытания жасайын деп жатырмын бүгін, ал мынау билеп жатқан адамға вообще мән бермей ақ қойыңыздар достар. Өлтіреді еба. Ал достар, видеомызды бастайық. Бүгіндікке бірінші біздің тексеретін қаруымыз ол достар пистолет. Міне қараңыздар, пистолетпен қазір мынаның басынан ататын боламын. 1, 2, 3 гоу. Бірақ адам өлтірді достар. Мынау пистолет слабый сияқты, бұл қандай пистолет болды екен? Броня бойни пистолет дейді. Ал жарайды, біз басқа пистолетті алып тексерейік. Шокер дейді. Давайте шокермен атып көре салайық басынан. Мә саған шокеріңде мощный екен ғой, ұшырып жіберді. Базар жоқ. Еще тұрайын деп отыр ма? Әлде өлді ма, не өкпетті өзі? Өліп қалды, базар жоқ. Енді сигнальный пистолет дейді. Анау аспанға ататын пистолет қой, бұның дым керек жоқ қой бізге. Сондықтан бізге пистолет дейді. Жай пистолет па? Бұл қанша адам өлтіреді екен? Бірақ адам өлтіреді екен, бұл жарамайды бізге. Хоть екі адам өлтіретін пистолет бар ма? Пистолет МК-2 дейді. МК-2 ше? МК-2 де бірақ адам өлтіреді екен. Боевой пистолет дейді. Тексерек, боевой пистолетте бірақ адам өлтіреді екен. Пистолет 50 дейді. Дигл ма? Мә саған дигл достар. Егер дигл бір адам өлтірсе, ешқандай пистолет екі адам өлтіре алмайды. Карманный пистолетші достар, тексере салайық. Карманный пистолетті бірақ адам өлтіреді екен. Бірақ бұл жерде револьверлер бар ғой. Карманный пистолет МК-2, бұл точно бір адам өлтіреді. Револьверлерге көшек достар. Пистолет, но не пистолет достар. Достар, үш адам өлтірді, базар жоқ. Үш адам өлтіретін пистолет бар екен. Бойынан өлтіре салайық, бізге керек емес. Мә, тигізамай қалдым ғой. Револьверлер тексерік достар. Қазір осы револьвермен адамды өлтіріп көрейік. Мүмкін бұл әдемі өлтіретін шығар. Бұл да 3-4 адам өлтіретін шығар. Револьвер деген мощный ғой жалпы. Ал атайын, басқа жақта, точка жақта, осы ғой міне. Бірақ адам өлтірді ғой достар. Базар жоқ, жарамайды бұл бізге. Мынау револьвер ше, тяжелый револьвер МК-2 дейді. Көрейік ал, хотя бы екі адам өлтірсе сен, по-братский. Бұл да бірақ адам өлтірді ғой, базар жоқ достар. Мынау ше, сондай бір нәрсе револьвер, короче. Осымен атып көрейік. Мә, бұл да бірақ адам өлтіреді екен. Мынау же бронебойный пистолет, анау жаңағы ең біріншісі ғой, бұл да бірақ адам өлтіреді. Жарайды достар, бұл жерде үш адам өлтірген пистолетпен тағы да адам атып көрейік. Тағы да атып көрейік, мүмкін 4 адам өлтіріп кететін шығар. Мынау бұл не пистолет достар? Пистоль екен бұл. Пистолетке жатпайды бұл негізі. Әлде жата, мынау дробовик сияқты ғой, қараңыздар. На саған ішіне бір оқ салады. Мә, оғы деген дәу екен. Пистолет қой онда, көрейік. Пистоль міне. Достар, қараңыздар, қанша адам өлтірді? 1, 2, 3, 4 адам өлтіріп жіберген ғой, базар жоқ. Жынды пистолет достар. Ал алыстан қанша адам өлтіреді екен бұл? Алыстан менің ойымша бір дробовик сияқты, жақын дистанцияның қаруы сияқты ғой бұл дейтін. Қазір өстіп өлтіріп көрейік. Жоқ, алыстан да екі адам өлтіреді. Мәссаған, сындым достар. Мынау дейтін ең мықты пистолет, осыны қолданыңыздар. Ал мынау әлі билеп жатыр, осыны атып тастайықшы. Жоқ, атпай, қармен өлтірейікші. Мәссаған, басына қар қанша адам өлтіреді екен достар? Тексерік, ойбай, тигізамайым да ғой менен. Мынау тимейді ғой. Мәссаған,
дымда, дымда болмайды анаған достар. Сондықтан мына пистолетті атып жүреміз, қазір басын атып жүреміз. Мә саған өлдің бе? Ебай өлмейді достар, көріңіздер ме, оңайсық өлмейді. Ең крутой ол арасында крутой адамдардың бірі. Ал енді біздер достар пистолет пулеметқа көшетін боламыз. Міне мына жердегі пистолет пулемет малый ПП дейді достар, мен атып тексерейік. Бірінші пистолет пулеметіміз ол микро ПП деген пистолет пулемет, осымен атып көрейік басынан. Мә саған оу достар, мынаны бұруға ту қиын ғой, екі оқ шығып кете ма бір нәрсе. Жарайды, бірақ адам өлтірді екі оқ шығады. Ал екіншісі малый ПП дейді, осыны тексерейік. Малый ПП да бірақ адам өлтіреді екен. Мынау не мини ПП дейді, мини ПП да бірақ адам өлтіреді. Менің ойымша пистолет пулеметтердің бәрі слабый сияқты. Мынау ше бұл да бір адам өлтіре ма, бұл да бірақ адам өлтіреді екен. Мынау ше ПП МК2 дейді, бұл да тоже бір адам өлтіреді. Менің ойымша штурмовой ПП дейді, бұл мықтырақ сияқты ғой. Жоқ, бұл да бірақ адам өлтірді. Пост дейді, но не пост деген ема, бұл да бірақ адам өлтірді достар. Пулемет дейді, ал пулеметті тексерейік. Оу, пулеметтің өзі бірақ адам өлтіріп отыр достар. Слабый болып тұр осыған қарағанда. Но тяжелый пулемет дейді, осымен атып көрейік. Тяжелыйдың өзі бірақ адам өлтірді. Тяжелый пулемет тағы да бір түрі, бірақ адам қалды ғой мына жерде достар. Мынаған тексерейік, осымен тексерейік. Планнан немен прицелмен конкретно өзінің мушкасымен атайық. Бірақ адам өлді, базар жоқ, базар жоқ. ПП Гузен, не Гузенберга дейді, ПП Гузенбергтің ППсы ма сонда бұл. Вау, бірақ адам өлтірді. Пистолет пулеметтердің барлығы достар бір адамнан өлтіреді екен. Мен қайтадан мына пистолет пулеметке оралдым, мен өлтіре салайын, болды. Және де мына жерлерді қазір тазалай салайын да, содан кейін винтовкаларға көшейік. Мынау автоматическая винтовкадан бастайтын боламыз қазір. Оу, автоматический винтовканың өзі бірақ адамнан өлтіріп отыр ғой. Винтовка автомат МК2 дегенше. Жоқ, бұл да бірақ адам өлтіреді екен. Лучшая винтовканы тексеріп жіберейік. Вау, бірақ адам. Особый карабин дегенше мәселен, мынаның түрі мощный сияқты, бірақ сонда да бір адам өлтірді. Особый карабин МК2. Ол да бір адам, базар жоқ. Винтовка булпап дей ма? Ол да бір адам. Винтовка булпап МК2 дейді. Улучшенный түрі ма жаңағының? Оның өзі бір адам өлтірсе несі улучшенный? Не, укороченная винтовка, а ну қысқартылған түрі ғой, АК-ның типі. Бір адам өлтірді, екі оқшы. Вау, достар, автомат Калашникова, оның өзі бір адам өлтірді. Автомат Калашникованың улучшенный түрі қанша адам өлтіреді екен, тексеріп жіберейік. Улучшенный түрі өзі бір адам өлтірді. Базар жоқ достар, винтовкалардың ешқайсысы екі адам өлтіре алмайды екен. Және де пистолет пулеметтердің де ешқайсысы екі адам өлтіре алмайды. Ал мынау пистолет болса, вообще пистоль болса, төрт адам өлтіреді, қараңыздар достар. Саған ема қанша, 1 2 3 4, жоқ 4 екен максималды, мен 5-еу ма 6-ау ма өлтіріп жіберетін шығар деп ойлап едім. Жоқ, 4-еу өлтіреді екен. Базар жоқ достар, көріңіздер ма, пистолет мощный. Осы пистолетті қолданып мынаның бәрін қырып жоюға болады. Қазір біздер дейтін ема бәрін өлтіріп тастады ғой. Енді біздер дейтін қазір дробовикке көшеміз. Снайперский винтовканы ең соңына қалдыратын боламыз. Снайперский винтовкалар өткені көп адам өлтіреді достар. Ең қызығы снайперский винтовкалар ғой. Сондықтан қазір біздер штурмобой дробовикке көшетін боламыз. Мәссаған, мына жердегі қандарды қараңыздар достар, жаңағы өлтірген адамдардың қаны ғой. Ал тексерейік, біздің бүгіндікі бірінші дробовигіміз ол штурмовой дробовик. Атайтынан қараңыздар достар, мына жерде Red Dead Redemption деген ойындағы персонаждың сюреті тұр футболкасында. Ал мә, вау, бірақ адам өлтірді штурмовой дробовик. Одан кейін мушкет дейді, мушкет көп адам өлтіретін сияқты менің ойымша, тексерейік. Ема, мушкет қанша адам өлтіріп тастады достар? 1 2 3 4 5 6 7 адам өлтіреді деген мушкет деген достар. Мә саған жынды деймін. Еще оқтағанын қараңыздар достар, аузымен тісімен бір нәрсені жыртты да қорықты, содан кейін құйды да басына үстінен бір нәрсе салып жіберді. Мә саған жынды мушкет достар, мушкетті қолданыңыздар дробовиктердің арасынан. Содан кейін тяжелый дробовик дейді. Тяжелый дробовик қанша өлтіреді екен тексеріп жіберейік. Тяжелый бірақ адам өлтіреді достар. Тяжелый деген ол тез ататын дробовик, ол андай ближний бойда керемет. Содан кейін бізде двухствольный обрез дейді. Ал көрейік, обрез екі оқ атады ғой. Мына адамдар мешать етіп отыр, бүйтпейтпейт, жақындап тұрып алайық. Міне бастан атамыз обрезбен. Екі адам өлтіреді екен дұрыс достар. Мына үшіншісіне қалай тиіп кеткенін білмеймін, жүрегіне тиіпті тура. Обрез деген екі оқтан атады достар, сондықтан екі адам өлтіріп отыр. Негізі бірақ адам өлтіретін болып тұр ғой, егер бір оқ ұшатын болса. Базар жоқ, обрез деген ұнамайды маған жалпы, өйткені өте ближний бойдың қарулары ғой бұл. Содан кейін автоматический дробовик дейді, кішкентай немене бөле, тексерейікші нан басынан атып.
бірақ адам өлтіреді екен. Помповый дробовик, о, помповый, өте танымал дробовик, бірақ адам өлтіреді екен сонда да. Помповый дробовиктің улучшенный түрі қанша адам өлтіреді екен. О, косой, салам алейкум, на саған. Бір адам өлтіреді екен. Дробовый обрез дейді о, нехта тағы да бір обрез бар екен. Бұл да бірақ адам өлтіреді екен. Дробовый булпап дейді. Булпап чуза. Қанша адам өлтіреді екен. Келтек қоны, тип, о, даусын қараңыздар. Көте қалады, базар жоқ, құлшақтан жынды шығады екен. Сізден кейін штурмовой дробовик екен. Штурмовой дробовик біздің жаңағы басында атқан дробовигіміз. Бір адам өлтіреді екен, достар. Міне, бұл жерде ең керемет маған ұнаған қару осы штурмовой дробовиктен кейінгі мушкет деген. Еманан бәрін қырып жояды ғой, қараңыздар, достар. Әшін бірақ оқпен бәрін өлтіріп сайт, қараңыздар. На саған жұртады ғой, жеті адам өлтіреді ғой, достар, көріңіздер ма? Ал біздер енді ең керемет снайперский винтовканы испытать ететін боламыз. Тяжелая снайперскадан бастаймыз қазір. Ал тяжелый снайперский винтовка қанша адам өлтіретінді көрейік. Міне кеттік, бастаймыз. Қырат сияқты басыңды түзеле. Мә саған. Қанша адам өлтірді? Ема, біраз адам өлтіріпті ғой, қараңыздар, достар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Мушкет сияқты екен дробовиктегі. Не жерде кім ол, достар? Біреу шығып кіріп отыр ғой. Қазір атып тастайыншы. Кән, кім ол? Қайда, қайда? Шықсай, шықсай, босай. Шығып, о, мә, ой-ой, тек замай қалдым. Жарайды, шығып кіріп тұра берсін. Біздің екінші снайперский винтовкамыз ол, тяжелый снайперский МК2. Ананың улучшенный түрі ғой, достар. Көрейік, улучшенный түрі қанша адам өлтіреді екен. Бүйтіп қоямыз, басынан атамыз. Улучшенный түрі де 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 адам өлтіреді екен. Базар жоқ. Одан кейін тяжелая снайперская МК2 жаңа улучшенный высокоточная снайперская винтовка дейді. Қанша адам өлтіреді екен, тексерік бұны. Бұл, достар, андай слабыйлау сияқты, мен ойымша. Жоқ. Көп адам өлтіреді, қане жерге барып жөндеп тексерейік. Мыналардың бастары қисықтау тұр екен, достар. Емайы, бастары қисық, мыналардікі түзу сияқты, осыны атайық. Бұл қанша адам өлтіреді? Бұл дейтін 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу. Бұның өз 7-еу өлтіреді, достар. Бұл ата беретін снайпер, қараңыздар, баса берсе ата береді. Бұл керемет қо, 7 адам өлтіретін болса. Одан кейін высокоточная МК2, бұл да ата беретін жылдамдығы, ата беретін жылдамдығы түрі, достар. Бұның өзі 7 адам өлтіреді, менің ойымша сондай. Мынадың бастары қисық тұр, содан кейін денесінен атайын. Денесінен ататын болсақ, үш адам өлген жоқ, бірақ мен ешқайсы өлген жоқ, достар. Бұл дейтін қараңыздар, 7 адам өлтіреді, басынан ататын болсын. Жоқ. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу. Я, 4-еу өлтірді, не ау екен білмеймін, өйткені ананың басы қисықтау тұрды-ау деймін. Мына адамдарды жөндеп спавн етіп қайтадан осын тексерейік, жөндеп, иә, достар. Ал жылдам ататын снайперский винтовканың улучшенный түрі қанша адам өлтіреді екен, тексерейік. Нам былайынан тұрайық та, осылайынан ату керек. Вау, достар, қанша адам өлтірді? Бұл аз өлтіреді екен, не ақ екен білмеймін. 4 ақ адам өлтірді, базар жоқ. Тағы да қандай түрлері бар. Снайперская дейді. Ну, обычный снайперский винтовка, достар, қараңыздар, глушительмен. Бұл қанша адам өлтіреді екен, тексеріп жіберейік. Ал хедшот қоямыз басынан. Бастары қисық па? Нормально. О, салам алейкум. Бұл дейтін примерно 1, 2, 3, 4, 5 адам өлтірді ма? Жөнді түсінбей қалдым. Мына жерге қайтадан атып көрейік. Шатасып кетті қо. Алдында өліп жатыр қырылып адамдар. На саған. Бұл дейтін 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу өлтіреді екен. Керемет, керемет. Ең көп өлтіретін снайперский винтовка ол тяжелая снайперская винтовка екен, достар. Міне мынау 7 адам өлтіреді, қараңыздар. Базар жоқ өлтіреді. Кіре. На саған. Міне, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 адам өлтірген, көріңіздер ма, достар? Содан кейін оның улучшенный түрде 7 адам өлтіреді, достар. Енді біздер тағы да қандай испытанияға көшеміз дедік жаңа басында. Енді біздер бұларды жаратын боламыз, достар. Мынандай қараңыздар, не жерде. А, ракетомет, минигандар бар екен ғой. Бұлардың өзі бір адамнан өлтіретін шығар. Мыналарға тексере салайықшы, миниган қалай өлтіретін. Әшін, бір тырт етіп атсам қазір. Бір ақ адам өлтіреді. Одан кейін, онау не? Фейерверк? Фейерверк адам өлтіре алмайды ғой, бұлай үшін жағыз жүреді ғой. Кән көрейік атып. На саған, өлі өлтіреді, базар жоқ, достар. Жағыз жүреді бәрін. Жарайды. Одан кейін, рельс... Не, ну, рельсотран? Рельсотрон? Ема, нау-нау, не ол?
ең имбовый автоматтардың бірі ол. GTA 5-те, GTA Online-да жоқ бұл. Мәсәлән, базар жоқ. Бұл GTA Online-да жоқ, сондықтан қолданбай қояйық. Ракетная установка бұны аталамыз біз. Аталады екеміз. Мәсәлән, қырат. Жоқ, бұндай ұзыннан тұрған адамдарды өлтірмеу керек бұлармен, достар. Анда қою керек те бір жерге. Соларды ату керек қой, домалақтан тұрған жерден. Қазір атып тексеретін боламыз. Но не? Не? Укороченный гранатомет? Ема, жойды ғой, оны жынды зат қой, достар. Ема. Но гранатомет, как обычно, РПГ. РПГ. Қазір осынан да адамдарды қойып атып тексеретін болмыз. Мына жақта адамдар қалып кетіпті. Өлтіресі лайк. Насаға. Мені, достар, мына жерге адамдарды үйіп спаунт етіп тастадым. Ал көрейік ракетомет қанша адам өлтіретін. Ракетомет енді жояды ғой, бәрін қырып жояды, достар. Қараңыздар, ракетометпен өлтірген қызық емес сияқты менің ойымша. Сондықтан давайте гранаталардан бастайық. Но не, фальшфейер? Фальшфейер деген немене бөле, достар, көн лақтырып көрейік. Фальшфейер әшін жанатын зат болып сонда. Типандай вертолеттер қонатын кезде осындайды көріп қонады ғой, типа шақырады ғой аспандағы ұшып жүрген самолеттарды. Дейсің сол кезде қасыңа келіп қонады. Типа сондай заттардың бірі ғой бұл фальшфейер. Граната қанша адам өлтіреді екен тексерейік. Өйтіп қолымызға ұстап тұрамыз, содан кейін шиқылдай бастағанда лақтырып жібереміз. Мәсаған қырады бұл да, достар. Жоқ, арттағылар өлмей қалды, қазір олардың бәрі өртенетін болады, достар. Ема, өртеніп отыр, өртеніп отыр, базар жоқ. Одан кейін бізде не бар? Одан кейін липучка. Давайте липучканы тексерейік. Қанша адам өлтіретін? Липучка тексеру үшін бізге адамдар керек қой, спаунт ету керек қой. Қазір спаунт етіп тастайын, көп спаунт етіп тастамасам қатар-қатарынан. О, мына екеуі өлмей қалыпты. Картаны жабыстырамыз, қараңыздар, достар. Мынасын мен қайтадан шығып кеткен несі? Мынаған жабыстырсақ ше? Мына адамдар енді жететін шығар деп ойлаймын. Да того, достар, менде озу жетпей жатыр. Аняқта шың-шың етіп, ал липучканы тексерейік. Мына жерге лақтырамыз, қазір жарамыз. Мынаның бәрін қырып жояды ма екен, тексерейік. Май, липучка деген базар жоқ. Қырады екен бәрін. Одан кейін неконтактная дейді, бұны жару қиын ғой, достар. Аха, вау, самодельная бомба дейді. Осыны тексерейік, мыналарға лақтырып шық дейді. Ема, самодельный жынды екен ғой, достар. Бой, қараңыздар, қалай жарылады бұл, түсінбедім. Жерге түскенде жарыла ма? Аха, одан кейін бізде газовая шашка дейді. Бұл үшін уландыратын ғой, достар. Қанша адам өлтіреді екен, тексерек уландыр. Ема, намбәр сегі, мә, саған не отыр, уланы отыр, достар, қараңыздар. Секіріп кеткендер енді тірі қалады бұлар, дейді, ора салу керек. Бәрі жөтеліп отыр, достар, қараңыздар. Ауыздарын қараңыздар, ауыздары ашылып не істеп отыр бәрін. Өлмейді ғой бірақ ешқайсысы. Бәрі құлап қалған ғой. Базар шық. Ема. Газ біз дейді. Мынау газовый шашка, газ біз деген тура сондай зат сияқты ғой. Көрейік не екен бұл. Газ біз, газ біз. Не халықтыра салайық. Бұл тоже сондай газ біз ғой, короче, достар. Прикол бөледі екен, анау қашып бара жатыр. О, коктейл молотова дейді. Жағамыз бәрін, достар. Міне, бәрін өртеп жібереді. Коктейл молотова. Әдемі көрінеді зат, от болып жанады, достар, қараңыздар. Мына жаққа қарасаң FPS түсіп кетеді ғой менде, да того. Одан кейін огнетушитель, достар, бәрін тушитетейік. Давайте осыған арналған ғой бұл. О, әдемі, әдемі, достар, базар жоқ. Өшпеді ғой мыналар. Өш, давай, өш, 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 өш. Все, өшіріп тастадық. Содан кейін не қалды бізде? Канистр, канистр. Енді бұны бүйтіп құйып жату керек. Ол да бәрін өртеп жібереді, ол белгілі. Содан кейін бүйтіп атып жібересің, сол кезде жанады. И тигіз алмай қаласың, сосын қайтадан автоматпен жөндеп атасың. Сол кезде жанады. Содан кейін мяч дейді. Енді мячты адам өлтіруге бола ма? Доппен. Ой, қимылдамайды да ғой. Бұл чоптың заты ғой. Болды, сонымен бітті, достар. Қар қалды. Оны қыста адам басына лақтырасың. Басына лақтырса құлақ қалу керек қой. Иә, құлақ болады. Өшім, достар, бүгіндікке испытаниямыз осымен аяқталады. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Онаса міндетті түрде лайктарыңызды басып кетіңіздер. Және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Комментарияға жазып кетіңіздер. Келесіде қандай испытаниялар жасасам болады. Көліктерді жарып па? Өшім, испытания деген көп. Соның бәрін, өз ойларыңызды бәрін жазып өтіңіздер. Оқитын боламын. Ал ендеше келесі кезде кездескенше сау саламат болыңыздар. Давайте, достар. Бізде алдыңғы видеоның жеңімпазы Бакстер ТВ деген жігіт. Итінсіз салы-салшы киви жоқ дейді. Шарттарды орындапты ма, көре салайк. Нұрдың арнасына тіркеліпті. Красавчик, 500 единицасын жібере салайк. Болды, единица жіберілді, 500 теңге. Ал, сау болыңыздар.